Сәлем, достар! Балдар қаласы номер 122 мектепке дейінгі гимназия тәрбиешісі Сагатова Нагүл Ерікқызымын. Бүгін бізде экологиямен танысу сабағы болады. Бүгін біз ауаның қандай қасиеті бар екенін білетін боламыз. Ал бүгін бізге қонаққа Пепа келді. Сәлем! Сәлем, достар! Пепа, сен білесің бе? Бүгін бізде өте қызықты сабақ. Бүгін біз ауаның қандай қасиеті бар екенін тәжірибе арқылы білетін боламыз. Тәжірибе? Ауа? Керемет! Пепа, сен білуші едің ғой ауаның қандай қасиеті бар екенін? Иә, достар! Балалар, біз ауамен демаламыз, тыныс аламыз. Бірақ ең қызығы, біз ауаны көрмейміз, қолмен ұстай да алмаймыз. Бірақ сонымен қатар ауа біздің өмірімізде ең үлкен рөл атқарады. Дұрыс айтасың, Пепа. Ал қазір біз балалар қызықты болсын деп эксперимент дайындадым. Ол экспериментке бізге бутылка керек, шар керек, ыстық су және де суық су. Балалар, бұл суық судың ішінде әлі мұз да бар. Қазір біз бутылкамызға шарымызды кигіземіз. Шар. Оны ақырын ғана ыстық суға саламыз. Балалар, не болды? Шарымыз үрленіп қалды. Керек, Пепа, неге үрленді? Қалай ойлайсың? Ұмытып қалдың ба? Ұмытып қалдым. Ештеңе етпейді, онда мен сені ойна салайын. Суымыз ыстық болғандықтан ішіндегі бутылканың ішіне сыймай шарымызды үрледі. Ал енді осы ыстық бутылканы алып, салқын мұзы бар суға салған кезде шарымыз құлап қалды. Неге? Қалай ойлайсыздар? Шар құлап қалды. Міне ғажап. Пепа, есіңе түсті ме? Неге шар құлап қалды? Есіме түсті. Балалар, бұл сиқыр емес, бұл физика. Дұрыс айтасың. Ауа қызған кезде ыстық ауа бөтелкенің ішіне сыймай, ол шарды да үрлеп жіберді. Ал бөтелкені суық суға салған кезде оның ішіндегі ауа кішірейіп тарылып шардың желі де шығып кетті. Дұрыс па? Мен дұрыс айттым ғой, иә? Дұрыс айттым, Пепа, дұрыс. Алақа. Тамаша. Мен дұрыс айттым. Пепа, сен дұрыс айттың. Сенде күнделік болса, мен саған үлкен 5 сан қойыш едім. Рахмет, маған 5 те, тәжірибе де қатты ұнайды. Тағы да тәжірибе істегім келеді менің. Жарайды, Пепа, менде бір тағы бір өте қызықты тәжірибе бар. Ол үшін бізге кішкентай ыдыс пен үлкен ыдыс керек, және де екі май шам керек, және де балалар от керек. Отпен абай бол керекпіз. Қане, бірінші отты жағамыз. Ой, мен қорқамын оттан. Майшамды біз жағамыз. Жағып аламыз. Пепа, сен қалай ойлайсың? Кішкентай ыдыстағы от тез сөнеді ме, және немесе үлкендегі ыдыстағы от тез сөнеді ме? Екеуі де бірдей сөнетін шығар. Ал қазір балалар, оны біз бақылап көреміз. Екеуін бірге жабамыз. Не болды мұнда? Кішкентай ыдыстағы майшам тез сөніп қалды ғой. Иә, өйткені балалар, кішкентай ыдыста ауа аз, сондықтан да отымыз тез лезде сөніп қалды. Ал үлкен ыдысымызда ауа кішкене көп, сондықтан да ол біраз тұра тұрды. Аха, мен түсіндім. Оттың жануы да үшін ауа керек. Тіпті адамға, жануарға ғана емес, отқа да ауа керек екен ау. Пепа, сен білесің бе, біздің ауа бүкіл дүниеге керек. Ауасыз тіршілік, өмір де жоқ. Керемет.
балалар, бірақ ауа болмай қалса ше? Ауа болмаса, бізде тіршілігіміз де болмайды. Гүлдер өспейді, шөп те болмайды, құс жануарлар да болмайды. Тіпті біз де болмаймыз. Ал сіз білесіз бе, ауаны тазартатын не? Ауаны ағаштар, гүлдер тазартады. Сондықтан балалар, гүлдер, ағаштарды көп суарып, оларды қопсытып, күтту керек, олар бізге ауаны тазартып, біздің денсаулығымыз мықты болады. Дұрыс айтасың, папа. Балалар, егер де сендерге біздің экспериментіміз ұнаса, онда тек қана ата-аналарының көмегімен ғана бұны үйді қайталауға болады. Өйткені бізде ыстық су және де от бар. Сондықтан да абай болыңдар, балалар. Сау болыңдар. Сау бол!